Бала, бала, баламыз. Бақшамызға барамыз, күні бойы қызыққа батамыз да қаламыз. Сәлеметсіңдер ме, менің кішкентай достарым. Мен өте қызықты әріптер елінен келдім. Мен дыбыстар әлемінің ханшайымы боламын. Менің кішкентай достарым, мен сендерге тынымсыз тіл туралы ертек айтып беремін. Ауыз деген қолыста тынымсыз тіл өмір сүріпті. Ол аппақ тістерді қатарластырып қойып, өзіне дуал, ал екі ерінен ашылып-жабылып тұратын есік жасап алыпты. Ауыз арқылы дыбыстар жиі-жиі сыртқа шығып тұрады екен. Кейбір дауысы бар дыбыстар ауғи көңілді ән салып жүреді. Осы дыбыстар өткенде тынымсыз тіл тып-тыныш ән тыңдап жатады екен. Ал кейбір дыбыстар ән салуды ұнатпайтын болыпты. Олардың дауысы жоқ екен. Ән салмай тып-тыныш өтіп бара жатқан дыбыстарға ренжеген тынымсыз тіл оларға ауғи кедергі жасауға тырысады. Дауысы жоқ дыбыстарды сыртқа жібермеу үшін біресе таңдайға жабысып тұрып алады, біресе тіске тақалып алады, кейде тіпті ерінен жасалған есігін жауып алады екен. Балалар, сендерге ертегі ұнады ма? Тынымсыз тіл неліктен кейбір дыбыстарды ұнатып, ал кейбір дыбыстарды ұнатпайды екен? Оны білу үшін біз қазір дауысты және дауысыз дыбыстармен танысатын боламыз. Міне балалар, біздің алдымызда дауысты және дауыссыз дыбыстар берілген. Балалар, біз дауысты дыбыстарды қызыл түсті текшемен белгілейміз. Ал дауыссыз дыбыстарды көк түсті текшемен белгілейміз. Енді балалар, дауысты және дауыссыз дыбыстар туралы бейне жазбаларды тамашалаңдар. Дауысты дыбыстарды ішіңдегі ауа таусылғанша соза беруге болады. Қане дыбыстайық. А, О, Ө, О, Ө, О, Ө. Әндетіп айтуға да болады. Өте жақсы. Сіз дыбыстар. Дауысыз дыбыстар. Тек салдыр немесе салдыр мен үн қатысы арқылы жасалатын буын құрай алмайтын дыбыстар. Қазіргі қазақ тілінде 25 дауыссыз бар. Дауыссыз дыбыстар: Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, Қысқай, К, М, Н, Ұм, П, Р, С, Т, Ф, Х, Х, Ц, Ч, Ш, Ш. Балалар, енді осы дауысты және дауысыз дыбыстардан тұратын тапсырмаларды орындайық. Балалар, мына суреттегі әдемі қуыршақтың аты Анар. Келіңдер, Анар деген сөздің бірінші дыбысын созып айтып көрейік. А, Анар. Ең бірінші қандай дыбыс естіліп тұр? Дұрыс айтасыңдар. А дыбысы. А дыбысы өтіп бара жатқанда тынымсыз тіл не істеді? Тынымсыз тіл еріндерден жасалған қақпасын ашты. Жарайсыңдар, балалар. Яғни, бұл А дыбысы дауысты дыбысқа жатады. Келесі суретте қуыршақтың аты Мұрат. Балалар, осы Мұрат сөзін
анар сөзіне ұқсатып, өздерін талдаңдар. Енді қанеке барлығымыз, бойымызды сергітіп алайық. Үйге тапсырма. Адасқан әріптер. Осы адасқан әріптерді өз үйлеріне орналастырыңдар. Сендерге бүгінгі біздің сабағы ұнаса, экранда көрсетілген смайликтер арқылы сабақты бағалаңдар.